Өңірімізде таза су айдындары акциясы жалғасуда. Сәуірдің 15-ші күні бастау алған іс-шара аясында мемлекеттік қызметшілер, студенттер мен еріктілер өзен-көлдердің бойындағы қалдықтарды жинауда. Бүгін 50-ге жуық жан бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, Есілдің халық көп жиналатын тұсын қоқыстан тазартты. Тақырыпты әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Ерке Есіл өзіне тамсандыра қаратқанымен жағасы жиіркеніш сезімін ұялатады. Бұл жерде сан түрлі қоқыс жатыр. Полиэтилен пакет, темекінің қорабы, жағалай тасталған темекі тұқылы. Бұл адам баласына жат қылық. Бірақ бес саусақ бірді емес. Қоршаған ортаға бейжай қарайтын тұрғындардың қалдығын енді мына жандар жинамақ. Араларында студенттер де бар. Ұлжан Қайнашева Қозыбаев университетінде оқиды. 19 жастағы болашақ эколог іс-шараға қатарластарымен қатысуда. Менің мамандығым эколог мамандығы, және де сол себепті біз мұндай жағдайларға бейжай қарай алмадық. Және де достарымызбен бірге жиналып, осындай шараға қатысып жатырмыз. Есілдің жағасы өте қатты ластанған, және де біз өз табиғатымызды өзіміз ластап жатырмыз. Бұндай жағдай болмайды, біз үнемі өзіміздің табиғатымызды таза ұстауымыз керек. Бұл біздің қоршаған ортаға деген сыйластығымыз бен құрметімізді білдіреді. Бір жегінен қол, бір жағадан бас шығарылғасын аумақ аз уақыттың ішінде тазарды. Шаруа аяқталар шақта мұнда жүк көлігі келді. Осылайша табиғат жанашырларының қолындағы қап-қап қоқыс тіркемеге тасталды. Бұл қоқыстар екіге бөлініп жиналады. Ең біріншісі ол осы қоқыстарды қайта жаратуға жарамды қоқыстарды біздің облысымыз Петропавл қаласымыздағы кәсіпорынға беріледі. Қалған қоқыстар біздің полигонға жіберіледі. Акция қатысушыларының үлкен өтініші бар. Олар тұрғындардан жазғы уақытта мәдениетті демалуды сұрайды және қоғамдық іс-шараларға белсене қатысуға шақырады. Енді алдыған уақытта бізде үлкен бір акция жоспарлануда, Таза бірген Қазақстан атты акциясы. Соған бүкіл қала тұрғындарын шақырамыз, және де бүкіл облыстың елді мекендерін осыған атсалысуға шақырамыз. Жоспар бойынша бірге Таза Қазақстан акциясы маусым айында өтеді. Осы орайда айта кетейік, бүгінгі таза су айдындары іс-шарасы барысында өзен көлдердегі торлар да анықталуда. Біреу білсе, біреу білмес. Бүгінде балық аулауға болмайды. Алайда бұл тыйымға қарамастан тұрғындар қармақ салуды қояр емес. Оған статистика дәлел. Сәуірдің 15-ші жұлдызынан бері мамандар 100-ге жуық тор тауыпты. Тазалық акциясы соңында жиналғандар табиғат аясында дайындалған балық сорпасынан дәм татты. Байболат Бектемірұлы, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна.